Армысыздар, ТДК 42 арнасының эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов алдымен аңдатпа. Мәжілісмендер жануарларды қорғау туралы заң жобасындағы талаптар ұлттық спорт түрлерінің жойылуына әкеп соғуы мүмкін деп алаңдайды. Қазақстанда омбудсменнің құзыреті күшейеді. Мәжіліс депутаты Бекболат Тілеуханды жануарларды қорғау туралы заң жобасындағы талаптар алаңдатады. Мәжілісмендер осы заң жобасындағы нормалар ұлттық спорт түрлерінің жойылуына әкеп соғуы мүмкін дейді. Бүгін парламент мәжілісінің жалпы отырысында жануарларға жауапкершілікпен қарау туралы заң жобасы бірінші оқылымда қаралды. Жоба жануарларға жауыздық жасайтындарға қылмыстық және әкімшілік жауапкершілікті күшейтуді көздейді. Жануарды қатыгездікпен өлтіргендерді бір жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы бар. Ал қатыгездікпен қарағаны үшін жеке тұлғаларға 5 айлықтан 20 айлық есептік көрсеткішке дейін, лауазымды тұлғаларға 10-нан 40 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл көзделген. Аламан бәйге көкпар тарту сияқты қазақтың ұлттық спорт ойындарына қауіп төніп тұрма. Экологтар ұсынған жануарларды қорғау туралы заң жобасында нормалар депутаттарды алаңдатады. Себебі жобада жануарлардың жарақат алуына, мертігіне, олардың өлуіне әкеп соғатын ойын сауық шараларын ұйымдастыруға және өткізуге тыйым салынады. Ал ұлттық спортта жануарға да адамға да қауіп бар, дейді депутат Бекболат Тілеухан. Біреу мысығы мен күшігін қорғап жатыр, соған орай шаруасын қамдап жатыр деген сияқты. Мен айтпағым ұлттық спорт. Өзі ұлттық спорт травма басына өте қауіпті. Ада жануарларға да қауіпті, адамға да қауіпті. Көкпар бәйге аса өрету деп отыр. Ана заң жобасында мынадай не бар? Жануарлардың жарақат алуына, мертігуіне, олардың өлуіне әкеп соқтыратын ойын сауық шараларын ұйымдастыруға және өткізуге тыйым салынады дейді. Енді ұлттық спорттың тағдыры не болады? Көкпар бәйге аса өретудің жағдайы не болады? Соны білгім келеді. Жануарлардың қатысу мен өтетін ұлттық спорт түрлері жануарға залал келтіруге көздемейді. Сондықтан заң жобасында ұлттық спорт түрлерінде жануарлардың қатысу тыйым салу қарастырылмаған. Қазақша ойын әрең жеткізген экология министрінің сөзіне ұққанымыз, бұл норма иттерді төбелестіруге қатысты болып отыр. Дегенмен депутаттар заң жобасында жануарлардың қатысуымен өтетін ұлттық спортқа қатысты нақтырақ жазу керек деп талап қойды. Себебі құжаттағы норма бәйгеде аты жазатайым болған адамды қылмыстық жауапкершілікке тартуға әкеп соғуы мүмкін деп алаңдайды олар. Заңда тікелей жазу керек. Әйтпесе бізде бәйге бар, көкпар бар, тағы не, аламан бәйге бар. Олар енді өзіміздің мына ұлттық спорт түрлерінің бірі ғой. Сондықтан заң жобасында оны тікелей жазуымыз керек. Жаңағы Бекболаттың қаупінің жөні бар. Егер біз осындай көкпар кезінде жылқының басына қамшы тиіп, басқа болып, немесе бәйге кезінде ат мертігіп, құлап, тіпті өліп кетіп жатса, оның аяғы мынандай қылмыстық жауапкершілік апарып жататын болса, біз бұл арада бірте-бірте ойбай көкпары құрсын сотталып кетерміз деген әңгіме алып келеміз халықты. Парламент мәжілісі жануарларға жауапкершілікпен қарау туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Жоғарыда аталған кемшіліктер екінші оқылымға дейін түзетілмек. Жоба жануарларға жауыздық жасайтындарға қылмыстық және әкімшілік жауапкершілікті күшейтуді көздейді. Жануарларды қатыгездікпен өлтіргендер бас бостандығынан айырылады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Алиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордада. Парламент депутаттарының бастамасымен адам құқықтары жөніндегі уәкіл туралы заң жобасы ұсынылды. Құжатқа сай омбудсменнің азаматтардың бұзылған құқықтарын қалпына келтіру жөніндегі уәкілеттіліктері кеңейтіліп отыр. Адам құқықтары жөніндегі уәкілдің құзыреті күшейеді. Еліміздің 17 аймағында адам құқықтары жөніндегі уәкілеттілік ашылады. Бұл қазақстандықтардың арыз шағымдары мен жұмыс істеудің аясын кеңейтеді. Мәжіліс аталмыш заң жобасын бірінші оқылымда қарап, талқылап мақұлдады. Еліміздің бас омбудсмені Эльвира Әзімованың айтуынша, соңғы 3 жыл бойына елде адам құқықтарының бұзылуы бойынша жазбаша түрдегі 3000 шағым тіркелді. Ауызша шағымдар одан да көп.
Қазақстанда адам құқықтары сақталама, азаматтар қай салаға көп шағымданады, әділеттілік деп соттың табалдырығын тоздырғандар қаншама. Бас омбудсмен жыл сайын елде адам құқықтарының бұзылуы бойынша жазбаша түрдегі 3000 шағым тіркеледі, ауызша шағымдар да өте көп. Бұл соңғы 3 жылда орын алған көрініс дейді. Статистика бойынша негізінде прокуратураның іс-әрекетіне және ішкі істер әрекетіне келіспеушілікке байланысты. Сонымен бірге біз айтып отырмыз, колонияда түрмелерде отырған азаптау туралы сұрақтар, арыздар көп бізге түседі. Алайда омбудсменге азаматтардың құқығы тапталған жағдайда қолдау көрсету үшін заңды кедергілер болған. Енді ел тәуелсіздігіне 30 жыл толғанда ғана адам құқықтары жөніндегі уәкілдің құзыретін күшейтпекшіміз. Депутаттар бастама болған адам құқықтары жөніндегі уәкіл туралы заң жобасы енді азаматтардың бұзылған құқықтарын қалпына келтіруге, ол үшін омбудсменге тиісті шараларға қатысты мемлекеттік органдарға немесе лауазымды адамдарға ұсыныстар жолдауға, сондай-ақ мемлекеттік аппараттың шешімдерімен немесе әрекеттерімен адамдардың шектелмеген тобының бұзылған құқықтары мен бостандықтарын қорғау үшін талап арызбен сотқа жүгінуге мүмкіндік береді. Еліміздің 17 аймағында адам құқықтары жөніндегі уәкілеттілік ашылады. Атап айтқанда уәкілдің құзыреті күшейеді. Омбудсманның өзі үлкен тұлға болу керек. Өйткені байқасаңыз, қазіргі оның өкілеттілігі басқасы өзгерейін деп жатыр. Оған сот та, полиция да ешкім де тиісе алмайтын болады. Ол мемлекеттік қызмет тарапынан шығып, бөлек осындай бір үлкен жоқ, бұл өзі жеке дара орын жоқ. Айта алады, бірақ ана кісінің өзіне байланысты мінезіне. Тыңдаймын десе тыңдайды, тыңдамаймын десе тыңдамайды. Билік айта алады, бірақ бәрін заңның аясында болса билік ештеңе істей алмайды оған. Депутаттар ұсынған жобада қазақстандық омбудсмен адам құқығын қорғауға келгенде тәуелсіз болады, ешкімге бағынбайды. Ең бастысы, адам құқығы жөніндегі уәкіл рухты болу керек, жемқорлықтан бойын аулақ ұстаған жөн. Ал ондай сүттен ақ, судан таза жанды қайдан табамыз? Жай қоя салмай, тақылаумен, елдің арасында тақылаумен қою керек шығар мүмкін. Өте беделді, таза, адал, бір жігерлі тұлға болу керек. Яғни оған ешкім сен мынаны істеме, мынаны айтпа деп айтуға қақысы болмайды. Ол мысалы билікке жақпайтын жағдайға араласуы тиіс. Аймақтарда да осы адам құқығын қорғау жөніндегі арнайы сондай адамдар болады, омбудсмендер. Және жаңа айтып отырғандай, ондай ешқандай бір партияға кірмейді, ол басқа, ол шын мәнінде тәуелсіз болу керек, және ол жаңағыдай бір чиновник болмау керек, шенеунік. Осылайша аталмыш заң жобасы парламенттен өтіп президенттің батасын алса, қазақстандықтардың құқығы қорғалып аяққа тапталмайтын болады деп сендіреді халық қалаулылары. Айтпақшы, құжатта уәкілдің заңды қызметіне араласқан немесе кедергі келтіргендер жауапқа тартылады деп көрсетілген. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Салық жүйесіндегі жаңашылдық. Келер жылдың қаңтар айынан бастап салықтың жаңа түрі енгізілмек. Google салық деп аталатын сандық салық шетелдік және отандық компаниялар арасындағы бәсекелестік жағдайларды теңестіруге мүмкіндік береді дейді департамент директоры. 2022 жылы салық төлеушілерді тағы қандай жаңашылдықтар күтеді? Алдағы сюжетте толығырақ тарқатамыз. Google салығы Евразиялық экономикалық одақ деңгейінде талқыланды. Бұл өз қызметтерін ұсынатын және республикада жарнама саясатын қалыптастыратын компаниялардан алынатын қосымша төлемдер ғана емес, сондай-ақ отандық компанияларда қолдау дейді мемлекеттік кірістер комитетінің өкілдері. Яғни Google және Facebook сияқты алыптарымен тең бәсекелестік жағдайларын қалыптастыру. Шетелдік компаниялар үшін қолданыстағы салық кодексінің белгілі бір ережесі бар. Таза кірістен 20% жарна бойынша төленген корпоративті табыс салығынан бөлек 15% салық есептеледі. Кроме того, по международному налбажению тоже. Бұдан бөлік шетелге ақша аударымдары бойынша салықты қамтамасыз ететін халықаралық салық бойынша да бірқатар шаралар қарастырылған. Өткізіліп жатырған шараларға келетін болсақ, мемлекеттік кірістер комитеті ірі бизнес субъектілерін салықтық қадағалау бойынша жұмыс жасап жатыр. Криптовалютаны өндірумен айналысатын компанияларда салық төлейтін болады. Виртуалды көзге көрінбейтін валюта 60,000 долларға дейін шарықтап кетті. Плательщиками платы будут являться те лица, которые осуществляют. Сандық майнинг жүзеге асыратын тұлғалар төлемақы төлеушілер болып табылады. Ставка 1 теңгенің мөлшерінде 1 киловаттқа теңестіріледі. Мобильді қосымшаның енгізілуі жұмыспен салық төлеу мүмкіндігін жақсартады. Аталмыш қосымшада салық төлеуге де алуға да мүмкіндік қарастырылған. Экономиканың басты күші болып табылатын бизнестен ағымдағы жылдың 9 айында қазынаға 3 триллионнан астам теңге қаражат түскен. Сондай-ақ қаңтар айынан бастап салық берешегінің мөлшерлік шегі 6 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде белгіленді. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнар Омарова, ТДК 42 телеарнасы. Қазір шағын ғана жарнама, одан кейін көретіндеріңіз.
Қостанайлық Қазбек Арықов бірнеше жылдан бері елорда тұрғынының орнына айыппұл төлеп келеді. Оралда 10 жасар қызды қағып кеткен Toyota Land Cruiser Prado автокөлігінің жүргізушісі бостандықта жүр. Мечта дүкендер желісі қазан айында соңғы рет жеңілдіктер науқанын ұйымдастырады. Науқан 31-ші қазанға дейін жалғасады. Акция аясында дүкен сөресінде тұрған теледидар, кір жуатын машина, компьютер, ұялы телефондар мен ас үйге қажетті техниканы сатып алуға болады. Жеңілдіктер науқанынан қапы қалмаңыздар. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, Мечта тағы да барлық клиенттерді суық күзде ыстық бағамен қуантады. Тек қазанның 31-іне дейін Мечта дүкендер желісінде тұр. Мыстық техниканы сатып алу арқылы пайданы өзіңіз таңдаңыз. Екінші тауарға 30%, үшіншісіне 50%, төртінші тауарға 70%-ға дейін жеңілдік, немесе 30%-ға дейінгі мечта кэшбэгін ала аласыз. Онымен қоса Каспи банк арқылы 24 айға бөліп төлеу мүмкіндігі де бар. Таңдауыңызды дұрыс жасаңыз, техниканы мечтадан тиімді сатып алыңыз. Келіңіздер, біз сіздерді көруге қуаныштымыз. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Әзиза сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 10-1 және Ақсай қаласы 5А шағын ауданы 6А мекенжайында асыға күтеді. Аймақ жаңалықтары. Қостанайлық Қазбек Арықов бірнеше жылдан бері елорда тұрғынының орнына айыппұл төлеп келеді. Ал жақында белгісіз біреу оның атына несие рәсімдеген. Қарыз берілген құжаттағы деректер Қазбек Арықовқа тиесілі. Ал куәліктегі суретте мүлдем басқа. Енді қостанайлық тұрғын өзінің жеке басына тиесілі құжатты дәлелдеуі керек. Қазбек Арықов астаналық белгісіз тұрғынның суретін көрсетті. Ер адамдарда өзара ұқсастықтар аз, және Нұрсұлтан қаласы тұрғынының жасы үлкен. Дәл осы адам басқа фотосурет жапсырылған қостанайлықтың жеке куәлігін көрсетіп, 800 мың теңге сомасында несие рәсімдеген. Бұл жайлы Қазбек банк менеджерлері жұбайына қарызы барын айтып хабарлағанда бірақ біледі. Микрокредитная организация выдала ему. Банк қызметкерлері менің жұбайыма фотосурет жіберді. Әйелім бұл менің күйеуім емес деген. Олар несие алушы менің куәлігіммен барғанын айтады. Белгісіз адам Нұрсұлтан қаласының сауда үйінен екі телефон сатып алған деген болжам бар. Ал қостанайлық Қазбек елордаға барып та көрмеген. Тіпті бұған дейін белгісіз ер адамның елордада жасаған ұсақ құқық бұзушылықтары үшін айыппұл төлеуге мәжбүр болған. Я на мелкие штрафы, которые приходили, просто. Баған ұсақ түйек айыппұлдар келді. Бұл туралы арызда жаздым. Бірақ әзірге еш нәтиже де жауапты жоқ. Ішкі істер министрлігі бұл іс бойынша мәселе олардың бақылауында екенін хабарлады. Аталған факты Қостанай қаласы полиция басқармасында тіркелді. Тиісті тапсырма бойынша және процессуалдық шешім қабылдау үшін Нұрсұлтан қаласының полиция департаментіне жіберілді. Қазіргі уақытта Нұрсұлтан қаласының полиция департаменті қызметтік тергеу жүргізуде. Оның нәтижелері бойынша тиісті шаралар қабылданатын болады. Ер адам өзінің куәлігін қолдану мерзімі аяқталған соңда жаңасына алмастыра алмайтынына таң қалып отыр. Енді ол өзінің Қазбек Арықов екенін дәлелдеу керек. Айдос Ашкенов, Елена Досова, Асылбек Абекенов, ТДК Қыркүйек телеарнасы Қостанайдан. Атырауда интернеті нашар, асфальты жоқ, өркениеттен шет қалған Ескене станциясының тұрғындары 9 жылдан бері қалаға көше алмай отыр. Мұндағы ата-аналар қаладан үй жалдап балаларын оқытуға мәжбүр. Газ құбыры да жүргізілмеген ауылда 25 отбасы отырады. Жедел жәрдем де келуі қиын станция тұрғындары қалаға көшіріледі деген шешім шығарылғалы жағдайды оңалту жоспарынан шет қалған. Дәл қазір тікелей эфирде өңірдегі меншікті тілшіміз Райымбек Әділгерейұлы бізбен байланысқа шыққалы тұр. Толығырақ өз айтып берсін. Райымбек, сөз кезегі өзіңде. Қайырлы кеш, студия. Әлемде қара алтынмен танылған мұнайлы шаһарда да өркениеттен тыс қалған елді мекен бар. Атап айтсақ, Атырау қаласынан 50 шақырым шамасында қашықтықта орналасқан Ескене елді мекені. Мұнда 25 отбасы әлі күнге дейін тезек жиып қи жағат. Жаңбыр жауса ауылға қатынайтын жолдың жоқтығынан жедел жәрдемнің келуі де қиын екен. Тұрғындардың көпшілігі қарттар мен теміржолшылар. Амалсыздан аз ғана малды бағып өлместің күн көріп отырғандар билік сөзімізді естімей деп отыр. Түнгі мезгілде мына ілеспе газдан, караватаннан шығып жатқан газдың бұйбырысы болады. Ол енді түнгі қан қысымы жоғары, осы жерде жүрген работниктердің бәрінің қан қысымы бар. Жаңа бүйрек ауруы, тыныс аурулары, түрлі-түрлі нелері бар. Енді біреуін қаралуға жағдайы бар, біреуін қаралуға жағдайы жоқ.
залға. Бұл мәселенің қанша көтергенімен шешілер түйін жоқ. Расында дамыған елде тіршілік көз тоқтап тұр дегенге көпшілік сене бермейді. Алайда мұндағы адамдардың бар өтініші қалаға көшу. Бірақ дайын тұрған үйде жоқ, шарасыз тұрғындар қуанышы тарқаған ауылда әзірге жан бағудан басқа амалдар жоқ. Ондаған жыл бойы көтеріліп келе жатқан мәселе, облыс әкімі ауыл тұрғындарымен бірнеше мәрте кездесу өткізген болатын. Негіз оларға Тастор мен Мақат кентіне көшіру туралы ұсыныс айтылған. Алайда ауыл тұрғындары ауданға қарасты кенттерге емес, облыс орталығы Атырау қаласына көшіруді сұрап отыр. Әлеуметтік нысан атымен жоқ станцияға елді мекен мәртебесі 2017 жылы берілген. Алайда мұнда ескенеліктер үшін жасалып жатқан жағдай да жоқ. Асфальт төселмеген, интернет нашар, ауырған науқастар жедел жәрдем келмегесін 35 шақырымдағы Тассор кентіне өздері жетеді екен. Жұмыстың жоқтығынан мұндағы адамдар қалаға барып, мекемелерді жағалауға мәжбір. Ал жергілікті билік Тассор мен Мақат кентіне көшуге ұсыныс айтып, қалаға үміттің аздығын алға тартады. Біздегі бар ақпар әзірге осы студия. Қосымша мәлімет болса, міндетті түрде өздеріңізге хабарлайтын боламыз. Кезек өздеріңізде. Оралда 10 жасар қызды қағып кеткен Toyota Land Cruiser Prado автокөлігінің 1974 жылғы жүргізушісі бостандықта жүр. Бірақ бірқатар сотқа дейінгі талдаулар жүргізілгендіктен айыпты бәрібір заң аясында жазаға тартылатын болады. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті баспасөз қызметі мәлімдеді. Оқиға 26 қазан күні шамамен таңғы сағат 10-дарда Әбубәкір Кердері көшесі бойында болды. Toyota Land Cruiser Prado автокөлігінің 1974 жылғы жүргізуші 136 үй тұсында белгіленбеген жерден жолдан жүгіріп өтпек болған 10 жасар қызды қағып кетті. Қыз бала облыстық көпбейінді ауруханаға жеткізілгенмен ауыр жарақатынан қайтыс болды. Қайғыдан қара жамылған отбасы мүшелері 10 жасар Томиристен қас қағым сәтте айырылып қалғандарына сенбейді. Любой балалармен сөйлесе алады. Өзі танысады. Енді дүкенге сол мектепке бару үшін достарына компьютер алу үшін барып тұр ғой. Ал оқиғаның куәгерлері қайғылы жағдайды былай баяндайды. Я видела, что маленькая. Не болған түсінбей қалдым. Айқай шу, байқасам кішкене қыз бала жерде жатыр. Ал көлік жүргізушісі есінен айырылып қалғандай. Сонымен қатар қан ағып жатты. Жедел жәрдем келіп сәбиді алып кетті. Өте өкінішті. Тіпті дұшпаныңа да мұндай қайғыны тілемейтін боларсың. Балаларыңызға сақ болыңдаршы. Томиристі қағып кеткен жүргізушінің үстінен қазіргі кезде Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі 345 бабы 3 бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Күдікті әйел әлі бостандықта. Оған қоса бүгін таңғы сағат 8-9 аралығында 10-шы мектеп маңында 10 жасар мектеп оқушысын Мерседес көлігі қағып кеткен. Жыл басынан бері аумақта 40 жол көлік оқиғасынан 58 мектеп жасындағы оқушы зардап шеккен. Абырой болғанда қыз аман сау, дәрігерлердің қарағанынан кейін үйіне жіберілді. Жыл басынан бері Батыс Қазақстан облысы аумағында балалардың қатысуымен 40 жол көлік оқиғасы орын алды. Оның ішінде 58 бала түрлі жарақат алса, 3 бала өкінішке орай көз жұмды. Ең өкініштісі, әр жылы осы мезгілде балалар өлімімен аяқталатын қайғылы жағдайлар тіркеліп отыр. Мәселен, осыдан 2 жыл бұрын жолдан өту жолағында мектеп оқушысы қаза болса, өткен жылда оқысыған ұқсас оқиға тіркелді. Ал 7-ші мектептің оқушысы Томирис ертең ақтық сапарға шығарылады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағбар, Рустам Жұмашев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Халықтан жиналған 200-ге жуық қару-жарақтың көзі жойылды. Балқытылған 103 дана суық қарудың ішінде тегі сұңғылы мылтықтар мен газбен атылатын және травматикалық тапаншалар, электрошокерлер бар. Кейбіреуі мүлдем тіркелмеген, заңды құжаттары да жоқ. Халықтан жиналған мылтықтардан өзге түрлі пышақтар да бар. Олар қылмыс болған жерден айғақ зат ретінде тәркіленген. Қаз арма Пром жауапкершілігі шектеулі серіктестігі арнайы пешінде балқытылып, темірге арналған суық қарулар енді бейбіт мақсатта өндірісте пайдаланылады. Биыл қару акциясына Батыс Қазақстан облысы бойынша 2 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінген. Балқытылған 103 мылтықтан 200 келі темір алынды. За третий квартал текущего года. Мұнда тегі сұңғылы мылтық пен газбен атылатын және травматикалық тапаншалар, электрошокерлер бар. Азаматтың осы жағдайға түсіністікпен қарап, өз еркімен тапсыруы дұрыс деп есептейміз. Мұның өзі қылмыстың алдын алуға бағытталған негізгі шаралар. 4 айдан бері оралдық шорт-трекшілер ай сайын тағайындалатын шәкіртақыларын ала алмай отыр. Спортшылар қаражатты кешіктіріп төлеу мәселесі биылдыққа жиі қайталанатынын айтады.
Ұлттық құраманың сапында өңірмен ел намысын қорғап жүрген спортшылар ай сайынғы шәкіртақыларын ала алмай келеді. Демеу қаржының кешіктіріліп жатқан шорт-трекшілердің бірі әлеуметтік желдегі парақшасында жазып күйінді. Спортшылар қаржының төлеуіндегі іркілістердің биыл басталғанын айтады. Қазіргі кезде ай сайындық шәкіртақыны алмағанымызға 4-ші ай болды. Ол және де бірінші рет емес. Шорт-трек спорт түрінен шамамен 25 спортшы шәкіртақыны алмай жүр. Спортшыларға төленетін демеу қаржының неліктен кешіктіріліп жатқанын білу үшін облыстық басқармаға бас сұқтық. Мамандар бұл қаражат 2017 жылдан бастап ұлттық құрамаға еніп, жарыстарда жеңіске жеткен спортшыларға төленетінін айтады. Спортшы нәтиже көрсеткеннен кейін келесі күні ақша төленбейді, оның өзінің тәртібі бар. Тәртібі төмендегідей. Біріншіден спорттық нәтиже көрсеткен спортшы ол Қазақстан Республикасының ұлттық сол спорт түрі бойынша өзінің ұлттық құрамасының сапына ену керек. Ең бірінші қағида. Сол ол жаңа құжат жаңа орталық біздің комитет жаңа дене шынықтыру және спорт комитетімен бекітіледі жыл сайын. Биыл спортшыларды ынталандыру үшін де басқарма есебінен 106 миллион теңгедей қаражат бөлінген. Алайда бұл қаржы тек спортшылардың 2 кварталдық ақысын төлеуге ғана жеткен. Мамандар қаржы тапшылығына байланысты төлемдердің барлығы тоқтап тұрғанын айтады. Бірінші, екінші кварталдық ақшасы төленді барлық спорт түрі бойынша. Үшінші кварталдың ақшасы әлі төленген жоқ, үшінші, төртінші кварталдың. Себебі жылдың басында бөлінетін қаржы 106 миллион теңге байлыға бөлінген болатын, ол қаржы жеткіліксіз. Себебі неге жеткіліксіз? Себебі жыл сайын жаңа өнерін көрсетіп, жаңа жетістікке жеткен спортшылар саны артып отыр. Спорт басқармасы демеу қаржының барлығы 10-шы қарашаға дейін толық төленеді деп сендірді. 2021 жылдың 2-ші кварталындағы дерек бойынша облыстың 246 спортшысы ұлттық құраманың сапында екен. Өткен жылы 239 спортшы ел құрамасының атынан спорт сайыстарына қатысқан. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК ЕК телеарнасы. Ақжол демократиялық партиясы 21-ші ғасырдағы алаштың Ақжол атты жалпыұлттық байқау жариялады. Байқау биыл 10-ші рет ұйымдастырылғалы отыр. Жалпы халықтық сайысқа 18 жастан бастап 35 жас аралығындағы жастар қатыса алады. Эссе мен мақалаларды қабылдау 20-ші қарашада аяқталмақ. Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы 10-ші рет 21-ші ғасырдағы алаштың Ақжол атты байқау ұйымдастыруда. Аталмыш байқауға 18 бен 35 жас аралығындағы Қазақстан және шетел азаматтары қатыса алады. Байқауға эссе мен мақалалар қабылданады. Ұйымдастырушылар 4 аталым бойынша жұмыстарды қабылдайды. Бірінші номинация Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығы алаш идеялары 300-де келесі аталым қазақ меценаттары және олардың алаш қозғалысын қолдау жолындағы қызметі. Сондай-ақ алаш қайраткерлерінің Қазақстандағы ашаршылық күресі, алаш қозғалысының аз зерттелген және беймәлім тұстары деген тақырыптарда қалам тербеткен жандар жұмыстарын жолдай алады. Сайысқа өтініштерді 20-ші қарашаға дейін жіберуге болады. Бас жүлде иеленген жанға 400 мың теңге сыйақы тағайындалады. Байқаудың ұйымдастырылуына орай облыстық филиалда арнайы жиын өтті. 21-ші ғасырдағы алаштың ақ жолы жалпыұлттық байқауын жастар арасында, жоғары оқу орындарының студенттері арасында, оқытушылар арасында, ғалымдар арасында кеңінен насихаттап, осыған бір екпін беру, қатысушылардың не ғұрлым көп болғаны, әсіресе мына Күнбатыс Алашорданың отаны болған біздің Орал жайық бойындағы Орал шаһарынан жұмыстар меніңше көбірек болу керек. Басқа өңірлерге қарағанда себебі осы жерде көп шоғырланды алаштың зиялы қауымы. Жиынға қатысқан ғалымдар мен педагогтар алаш идеясының маңыздылығына тоқталып өтті. Тарихшылар 100 жыл бойы құпия құлыппен сақталған құжаттарды оқып, ашаршылық жылдарында елдің ахуал жайлы жазылған құжаттармен танысқанын айтты. Алаш идеясы күллі қазаққа ортақ. Қиын-қыстау күнде қазақтың игілігі мен келешегі тәуелсіздік үшін алаш арыстары басын бәйгеге тігіп қалтқысыз қызмет қылды. Бірі заңды түзесе, енді бірі білім мен медицинаға көңіл бөлді. Қазақ байлары да мал мүлкі мен арыстарды қолдауға тырысты. Тәуелсіздік жолында опат болған жандардың ерлігі бүгінгі ұрпаққа үлгі. Бүгінгі мүдде бұл тарихи сананы көтеру, ұлттың тарихи санасын көтеру. Тарихи сананы көтеру бұл мемлекеттік мүдде түптеп келгенде. Елдің мәңгілік өмір сүруі жалпы бұл тарихи сана. Халықтың тарихи сананы бұл кеше өткенімізді
өткен тарихымызды үйрету. Жиын соңында облыстық партия төрағасының орынбасары келген меймандарға 21-ші ғасырдағы Алаштың ақ жолы атты кітабын сыйға тартты. Әңгімелеріңізге табыс тілеймін. Осындай жүрегі Алаш деп, Отан деп соғатын азаматтарымыз көп болсын. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абикенов, ТДК ЕК телеарнасы. Бүгінге бар айтарымыз осы. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе ТДК 42.kz сайтынан біле аласыздар. Ашық айтып, анық ақпар тарататын ТДК 42 арнасы әр үйдің төрінде қосылу болсын. Амандықта жүздескенше. Ауа райы демеушісі Шолықов кілемдер дүкені. Шолықов кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолықов көшесі 7G. Телефон 8705-992-0207. Ауа райы демеушісі Шолықов кілемдер дүкені. Шолықов кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолықов көшесі 7G. Телефон 8705-992-0207.